Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздерге осындай өте ерекше тағамның рецептімен бөлісемін. Бұл тағамды әр өңірде әртүрлі атайды. Бір жерлерде жаппасай дейді, біреулер жалқауманды деп атайды, кейбіреулер индийский блюдо деп атайды. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен қосатын барлық заттарымызды осылай көбей етіп турап аламыз. Құрамын видеоның астында описание бөліміне қалдырып кетемін. Қазанымызды қыздырып, майымызды құямыз, және де алдын ала дайындалып туралып жуылған етімізді салып, жақсылап қуыратын боламыз. Етіміз барлық жағынан қуырылып, яғни суы тартылып дайын болған кезде, үстіне пиязымызды саламыз, және де тағы да бір 2-3 минут бетін жауып, жақсылап қуырып аламыз. Пиязымыз қуырылып болғаннан кейін, бір шай қасық толы томат, яғни қызанақ пастасын салып, араластырамыз, және томатымыз жақсылап қуырылғаннан кейін сәбізді және де болгар бұрышын саламыз. Жақсылап араластырамыз. Қоспаларымызды жақсылап араластырып, астын басып 2-3 минут қуырып алғаннан кейін осының үстіне татымы бойынша тұзымызды, бұрышымызды саламыз, және де картоптарымызды салатын боламыз. Барлығын осылай көбейтіп турап аламыз. Енді отымыздың астын өте баяуға қойып, осы тамағымыздың қамырын жасауға кірісетін боламыз. Күйіп кетпес үшін өте төменгі отқа қоямыз. Қамырымыз үшін алдын ала еленіп дайын болған онымызға жұмыртқамызды саламыз, және де салқын суға тұзымызды салып, жақсылап өте жұмсақ емес орташа тығыздықта қамыр елейміз. Қамырымыз осындай болып шығады. Дайын болған қамырымызды 5 минутқа демалдырамыз. Демалып тұрған қамырымызды алып, жақсылап осындай екі жағынан баса отырып, жұқа етіп жаятын боламыз. Қамыр жаюдың видеосы менің каналымда бар, сол жақтан көрсеңіздер де болады. Енді қамырымыздың жұқалығы дәл осындай болу керек, өте жұқа болғаны жақсы, қамырымыз жұмсақ, дәмді болып піседі. Осы қамырымызды жақсылап жайып алғаннан кейін үстіне осындай күнбағыс майын жағып шығамыз. Көбірек етіп жаққан дұрыс, себебі наныңыз майы аз болса бір-біріне жабысып қалады. Майымызды қамырымыздың барлық бетіне бір келке етіп жағып болғаннан кейін, кәдімгі мантаға кескендей төрт бұрышты, яғни квадрат етіп қамырымызды кесетін боламыз. Ең алдымен қамырды кесу үшін осылай оқтауға орап алдым. Және де видеода көріп тұрғандарыңыздай осылай кессеңіздер, барлығы бір келке тегіс кесілетін болады. Осылай кесіп алғаннан кейін үсті-үстіне беттестіріп жинастырамыз. Арасында май жағылғаннан кейін біздің қамырларымыз жабыспайды. Қорықпай осылай үсті-үстіне жинап, бірінің үстіне бірін беттестіруге болады. Енді біздің дайын болып тұрған начинкамыздың үстіне 200 граммдай су құямыз. Біздің қамырымыз пісетіндей етіп осылай көрінгенге дейін су құйып, қайнатып аламыз да, астын басып қойып, дайын болған қамырларымызды бетіне орналастырып шығамыз. Бір-бірлеп орналастырсаңыз да болады. Мен осылай үстінен салып шықтым. Жабыспайды, себебі ортасында біздің майымыз бар. Осылай барлығын толық орналастырып болғаннан кейін астын баяу отқа қойып 40-45 минутта пісіріп аламыз. Өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Каналға жазылмаған болсаңыз жазылыңыздар. Міне біздің тамағымыз дайын болды. Тамағымыз 35-40 минут ішінде пісіп шықты. Өте дәмді болып шықты. Және қамырымыз жабыспай, көріп тұрғандарыңыздай дана-дана болып жеке алынып жатыр. Жасап көріңіздер, қазір бірінші қамырымызды салып аламыз, және де ортасындағы начинкасын әдемі етіп ұсынатын боламыз. Мен осылай беруді жөн көрдім, және де начинкасын салғаннан кейін қалауыңыз бойынша бетіне укроп немесе көкпияз салып, осылай әдемілеп ұсынсаңыз болады. Көктемде нағыз өте дәмді және тойымды витаминді тамақтардың бірі. Жасап көріңіздер, жасалу жолда өте оңай. Балаларыңызға ұнайды деген сенімдемін. Видеоны соңына дейін қарағаныңыз үшін рахмет.